Құрметті оқырман, сіздерге әдебиет кафесінде арнайы кітапхана сериясіндегі Атамұра баспасы шығарған кітаптарды ұсынамыз. Адам жан азығы, рухани байлығы бола білген кітап. Әр ұлттың, елдің келешегі мен болашағын баян еткен, тарихы мен өткенін жыр еткенде кітап болатын. Сондықтан да кітап әлемдегі құпиялы ұлы ғажайыптардың бірі, дейді Горький. Кітап бүгінгі күн тұрғысынан алғанда да маңызын жоймаған дүние. Ендеше қоғамның сан салалы мақсаттарының ішіндегі ажырамас бір мақсаты ол үнемі жас оқырман тәрбиелеп отыру. Бүгін жас оқырманға Қали Бекқожиннің, Иса Байзақовтың, Оралхан Бөкейдің, Қасымжан Бегмановтың, Мархабат Байғұттың және бір ел бір кітап республикалық акциясының таңдаулы кітабының авторы Ахмет Байтұрсынов сияқты танымал жазушылардың шығармалары, өлеңдері сіздерге ұсынылуда. Бұл ақын жазушылардың шығармалары терең ойлы, елін, жерін, халқын сүюді үлгісін көрсетеді. Онда біз әлі білмейтін, естіп оқымаған қыр-сыры көп. Оны тек кітаппен дос болған адам ғана құпиясын ашып, ғажабын танып біле алады деген үмітпен Ахмет Байтұрсыновтың өлеңіне назар салайық. Жазушының қанағаты. Бұл сөзді біреу алмас, біреу алар, құлағын біреу салмас, біреу салар. Теп-тегіс көпке ұнау оңай емес, кейіне жарамаса, кейіне жарар. Қайсысы ықыласын салып тыңдап, жаратпай қайсы бірі теріс қарар. Дүниеде сүйгенім бар, күйгенім бар, солардан азда болса белгі қалар. Құрметті оқырман, сіздерді әр ай сайын әдебиет кафесінде күтеміз. Келесі кездескенше.